Атырауда қазақстандық жас суретшілердің көшпелі көрмесі өткізілді. Бұған дейін Павлодар, Семей және Ақтөбе қалаларында қойылған өнер көрмесі Атырауда да жоғары сұранысқа ие болды. Айта кету керек, республикалық деңгейдегі шараның аймақтарға алғаш рет ат басын бұруы. Бұл көрме жергілікті жас суретшілердің шабытына шабыт қосып, шығармашылық тәжірибе алмасуларына да мол мүмкіндік береді. Көрмеге қойылған дүниелердің арасында майлы бояу, жай қарындаш, тіпті қаламмен салынған суреттер де бар. Осылайша жас суретшілер бір-бірінің туындысына қарап үйреніп, өнердің қыр-сырын меңгеруге мүмкіндік алды. Өйткені әр шығарманың өзіне тән ерекшелігі мен әр автордың өзіндік стилі бар. Кез келген шығарма өз қолтаңбасы арқылы көрермен жүрегінен орын алатындығына мен сенімдімін. Автордың ойы мен қиялын дөп басып таны алатын жандар үшін бұл көрмеге қойылған туындылардың берері көп. Көрмеге өз туындысын ұсынған жас суретшілердің арасында қолына қылғаламды енді ала бастағандары да кәсіби маман атанып, алғашқы жеке көрмесін өткізіп үлгергендері де бар. Ал барлығын бір тудың астына біріктірген суретшілік өнер. Әркімнің өзінің ішкі толғаныстары болады, мысалы, ойлары болады. Мысалы, өзімнің суретші ретінде, мысалы, өзім солай ойлаймын. Жалпы қазіргі уақытта менше суретті дамыту керек. Ұйымдастырушылар бұл көрменің ғылыми тәжірибелік маңызына да баса мән беріп отыр. Өйткені жас суретшілер бір-бірінің туындыларына баға беру арқылы техникалық жағынан біліктілігін жетілдіреді дейді. Сонымен қатар Қазақстандағы сурет өнерінің дамуы мен болашағына да тигізер пайдасы мол. Бекен Әлирахым, Темірлан Сұлтанғазиев, Амантай Мәтенов, Атырау.